Адамды адам еткен еңбек, осы қағиданы жанына сергеткен жандар бүгін құрметке бөленді. Қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы оңтүстік Қазақстан облыстық филиалының мамандары осы салада қызмет атқарған. Ардагерлерін марапаттады, спорттық бағдарлама ұйымдастырды. Сейчан Мамбетов жол құрылысы саласында 18 жыл қызмет атқарған. 2000 жылдан бастап 2015 жылға дейін республикалық Қазақ автожол мемлекеттік кәсіпорны оңтүстік Қазақстан облыстық филиалын басқарған ол бүгінде бейнетінің зейнетін көріп отыр. 3 жылдан тараған 10 немеренің сүйікті атасы. Қыстың шілдесін суық демей, жаздың ыстығын аптап көрмей жұмыс істегендердің бүгінде көңілі тоқ. Елде жол салу ісінің қарқын алғанына қуанады. Нұрлы жол бағдарламасына түбегейлі күш салып үлес қоспаса да, әріптестеріне рух беруге жарап тұр. Бұл бас қосудың түптеп келгенде маңызы зор. Жол мен жолдың қосылатыны сияқты толқындар тоғысқан. Бүгінгі мерекенің арты жаңағы үлкен той болсын. Жастарға тек қана жолдары ашық, қызметтері өсе берсін, өне берсін. Әр жанұяға тек қана жақсылық тілеймін. Қазақ жол кеше бүгін ертең. Тұшымды әңгімеден кейінгі сұхбат спорттық сайыстар арқылы қызды. Алдымен шахмат ойналды. Алдыңғы аға буыннан сабақ алған жастар еңбектің ескерусіз қалмайтынына көзі жетті. Иә, жол салғанға сауап мол. Облыс көлемінде 420 шақырым батыс Еуропа, батыс Қытай бағдарламасы бойынша жол салынып жатыр. Барлық тендерде жол жұмыс басталып іске асып жатыр. Оның 224 шақырым бүгінгі бітті. Қосымша тағы да жоспарлап отырмыз, мынау Түлкібас Жамбыл шекарасының бағытында екі деп салынады. Біреуі мынау Машат асуында, одан кейін мынау Шақпат Баба ауылында біз білесіздер туннел салынып жатыр. Біздің Қазақстанда бірінші туннел. Облыстың ең үздік жол салушысы. Бұл номинацияның жеңімпазын анықтау үшін түстіктің ең ірі 10-ға жуық компаниясы өз кәсіпқой маманын жүлдеге қосты. Сайыс шартына сәйкес кім қай техниканың қалай тілін тапқан. Озаттар ортаға шықты. Кіл мықтылар анықталған жарыста Шымкент Дорыстрой серіктестігі шахматтан топ жарды. Үздік жолшы номинациясында осы мекеме мен республикалық Қазақ автожол мемлекеттік кәсіпорнының қызметкері бөлісті. Грейдершілер ескерусіз қалмады. Елбасы айтқан, жол өмір өзегі. Демек, соқтықпалы соқпақты жерді тегіс жолға айналдырғандар тіршіліктің бастауында тұрғандар. Айгерім Дәулетбекқызы, Әли Мәлік, Жазира Лекерова, оңтүстік ақпарат.